Сен Димашты шынымен білесің бе? 99% адам осы сұрақтарда қателеседі. Барлығы 15 сұрақ. Олай болса, бастаймыз. Димаш қай жылы дүниеге келді? 1994 жылы. Димаш қай қалада туған? Ақтөбе қаласында. Оның тегі қандай? Яғни фамилиясы. Ысқақов. Димаш қай жылы I'm a Singer байқауына қатысты? 2017 жылы. Ол байқау қай елде өтті? Қытайда. Димаш неше октава алады? Алты октава. Оның ең танымал әні қайсысы? В нұсқасы. Димаштың әкесінің аты кім? Қали. Ол қай университетте оқыды? В нұсқасы. Димаштың алғашқы халықаралық байқауы қай қалада болды? Беларусь. Оның шет тілдерде қанша тілде ән айтады? 10-нан жоғары. Ол қай жылы Нью-Йоркте концерт берді? 2017 жылы. Димаш қай мемлекеттік марапат алды? Дарын марапаты. Осымен сұрақтар аяқталды. Егер сен 0-ден 5-ке дейін дұрыс жауап берсең, жаңадан танысып жатырсың. 6-дан 10-ға дейін дұрыс жауап берсең, орташа фан деңгейі. 10-13 дұрыс жауап болса, нағыз Димаш фанысың. 14-15 дұрыс жауап болса, сен Димаштан да жақсы білесің деген сөз. Каналға тіркел және неше дұрыс жауап бергеніңді комментарийға жаз.